Ірі сауда желілерінде сұйық майдың литрінің бағасы 845 теңгеден басталса, дүкендерде ең көп сұранысқа иелері 950 теңгеден сатылып тұр. Сатушылар өсімдік майы бар бөтелкелердегі баға белгілерін айына 2 рет өзгертіп тұратындарын айтуда. 2 апта бұрын ғана 900 теңгеден тұрған өсімдік майы қазір 950 теңгеден ұзатылуда. Ең сұрыпы арзандарының өзі 700 теңгеден басталады. Өзіміздің донияға келетін салған. Қанчадан салы? Бағаларын айтып өтіп? Дония литрі 700 теңге батыр. Литрін 750-ден сатамыз. 3 литрі 2100-ден. Мен бұрынғыдан қарағанда қымбат қой бірақ. Яғни әр жеткізілім сайын баға кемінде 50 теңгеге қымбаттап отырады екен. Бірақ себеп қайсы екенін ешкім білмейді. Сатушылар қаншадан келсе де саудаласпай алып қалатындарын айтуда. Ет бағасы да шарықтап барады. Қазірдің өзінде сиыр, жылқы, қой еті орта есеппен 13% қымбаттады. Мәселен, жақында ғана келісі 2000 теңгеден сатылған сиыр етінің базардағы бүгінгі бағасы 2200 теңге. Дегенмен сатушылардың да алушылардың да қымбатшылыққа көздері үйренген. Бұл почти жылдың 400 теңгедей көтеріліп тұр. Енді бұл жерде андай ғой, баға бір жерден шықпайды ғой. Баға мысалы конкуренциямен шығады ғой. Мысалы сайрамда мынанша дейді, мынанша мынанша дейді. Жақында ғана ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын ұстап тұруды тапсырған еді. Мемлекет басшысының осы тапсырмасын орындау үшін бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің өкілдері ірі сауда орындарын аралап жүр. Мақсаттары бағаны өсіруге талпынғандарды анықтау. Мысалы, жыл басынан бер тауық жұмыртқасы бағасы өсу фактісі анықталды. Оларға хабарлама жібердік, олар түсірді бағасын. Ол жаңағы Шымкент құс мекемесі, сосын Дали ТРД деген мекеме бар. Сол екі мекеме тасымалдаған, осы тасымалдап та жатыр Шымкент қаласына. Солардың бағасы көтерілген, түсірді олар бағаны. Жыл басынан супермаркеттерге жібердік хабарлама, ірі өндіруші май өндіретін мекемелерге жібердік, май сататын мекемелерге. Біз жаңағы айтып кеткен жұмыртқаға жібердік, оны сататын мекемелерге жібердік хабарлама. Төмендетіп отыр, отыз шақты нелер бар. Жалпы жауапты органдар жыл басынан бері азық-түлік бағасы 10%-ға қымбаттағанын айтуда. Әсіресе көкөністердің құны көңіл көншітпейді. Мамандардың сөзінше жақын арада маусымдық өнімдер нарыққа шығып жатқандықтан осы айда баға өсімін тоқтату мүмкін болады. Бірақ әзірге базарда бір келі картоп 180 теңгеден, сәбіз 250 теңгеден, пияз 140 теңгеден саудалануда. Ботагөз Әбжелел, Антон Семенов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.